Жыл басынан бері Ордабас ауданының жалпы өнім көлемі 64,3 миллиард теңгені құрады. Өңірлік өнімнің құрылымы ауыл шаруашылығы, өнеркәсіп, құрылыс салаларына тиесілі. Ауданның әлеуметтік экономикалық дамуы көлемін 2030 жылға дейін 2 есеге арттыру жоспарланып отыр. Жалпы 2024-2030 жылдары инвестиция құны 214,6 миллиард теңгені құрайтын өнеркәсіп, ауыл шаруашылығы, кәсіпкерлік, туризм салалары бойынша 79 ірі жоба іске асырылады деп күтілуде. Ал одан түсетін салық болжаммен 5,733 миллион теңгені құрамақ. Нәтижесінде 4226 жұмыс орны ашылады. Жаңа дақылдарды енгізіп, соны жасамасақ біз көтере алмаймыз мына. Айшын сөз болып қалады. Ал нелерді роботтар істеп тұрған, басқа нелерді көріп, ертең промышленный парк үлкен болатын болса, шоурум қоятын болсақ, Түркістан қаласының бір несі болады, туризм бір несі, сондай бір объектісі болады. Сендерді де осындай жасындар, ертең туризм да, агро да дамиды. Сондай сияқты мынау сіздер ауыл шаруашылығын 2 есе емес, бір 4-5 есе көтеретін ол керексіз ғой. Сонда мысалы үшін анау сауда бойынша логистикалық центрлерді ойлану керексіңдер. Ұйымдастырамыз. Оны білетін адам іздеу керек та, солар арқылы жасау керек. Сондай жай не ала берсін. Сосын анау тек қана шектеліп қалмаңдар өздерінің ауыл шаруашылығындары. Мынау бидай егеміз, сол бидайдың өнімін арттырамыз деп. Өңірдегі өнеркәсіп өнім көлемі 7 айдың қорытындысымен 8,2%-ға артып, 21,4 миллиард теңгені құрады. Жыл соңына дейін 37,5 миллиард теңгеге жетіп, өсім 11,6%-ға артады деп күтілуде. 2024-2030 жылдар аралығында құны 168,8 миллиард теңгені құрайтын 24 жоба жүзеге асырылып, 2749 жұмыс орны ашылады деп жоспарлануда. Ауданға қолайлы инвестициялық климат құру және экономиканың өнеркәсіп саласын одан әрі дамытуға біздің Ордабасы ауданы толық мүмкіндік бар. Олар бойынша жалпы біз осы бағыттар таңдап отырмыз. Атап айтсақ, мұнай химиялық кластерін дамыту, жеңіл өнеркәсіп, құрылыс материалдарды өндірісінде өңдеуді терең пайдалану, арнайы индустриалды аймақтарды құру, жаңа технологияларды ендіру және дамыту үшін өңдеуші өнеркәсіпке шетел компанияларын тарту. Ордабас ауданында жаңа өндірістік кәсіпорындарды ашу үшін 52 гектар аумақта бадам индустриалды аймағы құрылған. Аймақта 15,9 миллиард теңгені құрайтын 5 инвестициялық жоба іске асырылған. Гипсокартон бұйымдарын өндіру, арматура шығару, қорғасын өндіру, тоқыма фабрикасын құру секілді 6 жобаның құрылыс жұмыстары жүргізіліп жатыр.